Сәлем оқырман, видеоға лайк басып арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Өзі құралпы балалар менің көкемдеп сөз бастағанда ол да әкесін ойлайтын. Ойлағанда. Көз алдына шашын шалқайта қайырған кең маңдайлы кісі елестеуші еді. Күлімсіреп төрде отыратын. Әңгіме айтатын. Есінде көмескі елесі ғана бұлаңытқан әке бейнесіне ұмтылып сөзін ұққысы келеді. Әкесі сөйлей береді, бұл бірақ естімейді. Сонда әкесі не айтты екен? Кең маңдайлы кісінің кейде гармон созып, шалқитын сәттері болатын. Ал қазір әке дейтін бейтаныс адамның құлаштап созатын гармоны қоңыр шифонердің үстінде үнсіз тұрғалы қашан. Бала гармонның қатпарын жазып, ішіне үңілетінде әкем осында жасырынып отырған шығар, осында оның жаны тұрған шығар деп түсініксіз қиялға да берілетін. Әкесін бала кезінде көп іздейтін, анасының әңгімелерінен де іздейтін. Кейін ол әдетін ұмытты. Үлкендер жағы бұның әкесін еске алып, ғибратты әңгімелер айта бастаса, а, ол кісі сондай болған ба? Дейтін де қоятын. Өйткені оған енді әке бейнесі мүлде жат еді. Сөйтіп анасының құшағында өсті. Сәби періште. Ол шақалаққа жарық дүниенің тылсым құдіретін сездіргеннен кейін қайтып кетеді. Адамның сәби боп өмір сүрмейтіні содан. Ал шақалақ жетіліп, маңдай сүйегі бекігенде есі кіріп, атанасын таниды. Бала да анасын 2-3 жасында анық таныды. Ерке. Ерке екенін ғана білетін, бірақ ештеңе ойламайтын. Бір күні басы орасан үлкен, адырақ көзі тас төбесінде ойнаған кісі келіп, анасының жанында ыржалақтап отырып алды. Бұған ақбор кәмпит берді, жауырынан қақты. Алақаны жалпақ әнжімді екен. Аздан соң шолжаңдап малдас құрған ағаның алдына көлденең түсіп жатып алған, ұйықтап кетіпті. Оянғанда анасының жылап жатқанын көрді. Баланың іші қалтырап анасын алғаш рет жатсынғандай күй кешті. Өйткені анасы жыламайтын, күлімсіріп қана жүретін. Ал мынау ұзын бұрымы ретсіз тарқатылған, иығы жартылай жалаңаш бөгде әйел. Бала кешегі адырақ көз ағаны да жеп көріп тұрды. Содан кейін оған дүниедегі бар жамандық пен жаман адамдар адырақ көздің ұсқынына ұқсап кете берді. Мектепке жаңа барған кезінде сезімтал бала жақсы оқып, анамды қуантайыншы деп ойлайтын. Жақсы оқыды, тіпті кілең беске оқыды. Үздік оқушы ғана емес, белсенді оқушы болды. Анасы сонда шат-шадыман күйге бөленіп шаттық кешетін. Ана жүрегіндегі қуанышты көзінен көріп бұл да қуанатын, иә, ептеп мақтанатын. Мама, мен үлкейгенде бастық боламын. Көресіз, екеміз қалада тұрамыз. Жылдық оқу маусымы аяқталған сайын, мақтау қағаз иеленетін ұлын ыстық омырауына басып, айналып толғанған анасы. Сен менің үмітімсің, шырағымсың дейтін. Бала мектепті алтын белгімен аяқтап, алыс шаһарға аттанғанда қара жолдың бойында талдап өрген ну қара шашы желке тұсында түйілген, ашаң жүзді жас әйел ұмсынып қала берген. Менің анам қандай әдемі, мен анамның өзіне ұқсайтын бір сұлуды әкеліп қолына қондырам, келін қылам деп арманды ойға берілген, ол белден белге асып, жіңішкеріп, үзіліп бар көкжиекке сіңетін сүрлеу соқпаққа түсті де, көз ұшында жалғыз ноқатқа айналды. Ол таңдаған мамандығы бойынша оқытатын әйдік оқу орнының есігін еш кедергісіз ашты. Ауылына қоңырау шалды, анасын қуантты. Қайран шешем, қуанғанда басыңдағы жаулығың сусып кетуші еді, көңілің өсіп, көрші қолаңды бір шәугім шайға шақырып та алған шығарсың деп жымиды, мейірленіп. Курстан курсқа өтер кездегі демалыс уақытын пайдаланып, анасына үзбей келіп кетіп жүрді. Анасы жадырап қарсы алатында, сәл жабығып шығарып салатын. Ақылың бар ғой, жастықтың мастығына ұрынбағайсың. Аман бол. Менің сенен басқа сүйенер, сүйенер кімім бар? Дейді анасы. Ал менің сізден басқа кімім бар? Дейді ұлы. Оқуын тәмам қылған соң мамандығына байланысты қосымша білім іздеп, қызмет орнын таңдап, анасын бірер жыл зарықтырып қойды.
Бірақ көпке созбады, ортаңғы курста көңіл жарастырып, тілек қосқан ғашығына жұп құраудың жайын айтты. Жалғыздығын, әке деген айбарлы тұлғаны көрмей өскенін, жанашыр жақынының аздығын, анасының құба төбел қоңыр қайғана тіршілігін. Қала берді. Сынық мүйіз қара сиыры мен тор биеден өзге қорасында қара құраның жоқтығын да жасырмай жайып салған. Үйіміз аласа, шатыры жұқа, толассыз жаңбыр жауса, тамның қабырға сылағы босап қалады дегенді де айтты. Осының бәрін үнсіз тыңдаған қалыңдығы, ауылда тұрсақ, жаңадан үй салармыз. Қалаға тұрақтасақ, анамызды көшіріп алмаймыз ба? Деп жымиды. Қалыңдығының бәденді жылы жүзі, күлгенде бетінің ұшы шұңқырланып, оймақтала қалатыны анасына ұқсайды екен. Ауылға қол ұстасып барған ұлы мен келінің самайына күмістің күнжімді буы жұққан, көзінің айналасына ұсақ, майда әжімдер қораланған ана қарсы алды. Ізетті тәрбиелі келінің көріп ғазиз ана түлеп сала берген. Барын шашып той жасады. Тойда маңдайы жарқырап, қуанышына құтты болсын айта келген ағайынның ортасында нұрланып отырды. Той тарқаған соң қазан ошақ жаққа әдетінше жүгіріп кетіп, келіннің жолына көлденен кеп қалғанына қысылып, ол ісінен ұялып та жүрді. «Сіз енді аз суға араласпаңыз, бәрін келініңізге тапсырыңыз» деп кеңес айтты ұлы. Анасы ұлының сөзін қостады, бірақ жат жұрттың баласы ғой, шаруаны дөңгелетіп әкеткенше қасында болып, жөн көрсеткенім артық етістеді. Анам әлі жас екен, қайратты екен. Оның үстіне қасиет тұтқан қазан ошағының басынан бір күнде қайтып қол үссін. Келінің тәрбиесіне алып, бауырына басқаны дұрыс та шығар дегенді ойлап, ұлы үндемеді. Жылдар бірде, аяңдап бірде, арындап біраз жерге ұзап кеткен. Іргетасы биік құйылған қос қабатты ақ сарайдың ауласында күн шуақтап қарт әже отырады. Бақытты әже. Бау бақшалы, зәузатты немерелі әже. Қарт әже немерелерінің бірінің атын атап шақырса, бәрінің есімін түгел түзеді. Әй, Төміріс, Мәнсүр, Әлнұр, Әйлин, ой, Құдай-ай, кім едің әлгі, Құбылай, бері, мұнда келші. Кейде бұлардың қатарына баласы мен келінінің аты да қосылып кетеді. Әже немерелерін емшектен шыққан соң ақ етегіне салып алатын. Бірін жетелеп, бірін арқалап, бәрін өзі өсірді. Немеренің үлкені әнеміне отау құрмақшы, ең кенжесі Айлинде бірер жылдан соң мектепті тәмәмдайды. Немерелерінің қаз басқан кездерін ойлап отырып, кейуана өз баласының балалық шағына да әредік сапарлап қайтатын еді. Бүгінде сөйтті. Құрсағына шарана біткенін білгенде толқып, тебіреніп қуанғаны есінде. Ілешала, сәбиімді дүниеге қайтып әкелемін деп қатты қорықты да. Мұндай хал барлық жасананың басында болады екен, оны кейін білді. Ал дәрігерлерге барып қаралып, тіркеуге тұрған кезде естіген өзіне жана жаман шошынды. Жамбас сүйегің дұрыс етілмеген. Жалпақ тілмен айтқанда жатырың тар. Баланың бас сүйегі қысылып қалуы мүмкін. Осы жайды кең құрсақ жеңгелерінің біріне құпиялап білдіргенде, анау шошып түсті. Баланың бас сүйегі қысылып, шапталып қалса, оны туу қайда, жаның аман қалсын де. Көп әйелдің баладан қайтатын себебі сол. Баланың мәнісі бола жатар, басыңның амандығын ойла, түсіп жасат. Мына сөзден жүкті әйелдің жүрегі мұздап кетті, өне бойынан қан жүрмей, әлде бір темір құрсауға түскендей тітіркенген, әл дәрмені құрып, құлап та қалған. Ол осылайша бар мен жоқтың арасында есеңгіреген күндерді басынан өткерді. Еш нәрсеге зауқы жоқ, тәбеті де жоқ. Жатырында ұйыған қанға жан бітіп, аяқ қолы біліне бастаған тіршілік иесі біресе қуантып, біресе қуартып әрі сәрі қылды. Сондайда екі ұдай күйін жасырып, ерінің алдында күлімсіреп күлген болады. Күлсе ішінде қайғы жамылған біреу үнсіз күрсінеді. Сөйлесе ар жағынан самбырлап, ол да сөйлей жөнелетіндей құтын қашырады. Сонда ана тапжылдырмайтын таңдаудың алдында тұрғанын түсінді. Не өлім, не өмір. Өмір сен. Әрине, ғажапсың, нұрлысың, тәттісің. Сені дүниенің қандай асылымен айырбастауға болады екен.
Болама екен сол өзі. Жаратқан ең жарылғап алдыңнан бейіштің раян қақпасын ашып тұрса да, сені тастап кетуі мүмкін бе? Сені өмір, дүниеге қалай келетіні, бей күмән, ертең кім болатыны, тіпті бей мәлім жан үшін қалдырып, қиып кете бару күнәда шығар, бәлкім. Бірақ апырау, бірақ. Бүйрегін бүлкілдетіп жатқан сәбиінің не күнәсі бар? Бұл көрген нұр сәулелі дүниені, жап-жарық әлемді, таң нұрын ол да көруі керек қой. Ол да өмірдің ашытшысын татып адам боп, адамдардың қатарында ғұмыр кешуі керек. Жан бітіп талпынған тіршіліктің басталмай аяқталғаны, шырқалмай үзілгені зауал емес пе? Пешенесіне жазылғанын көрер, қайткенде ол бұл дүниенің көш керуеніне ілесуі керек. Ал мен оған қайыптан жолдас болып жанында жүремін. Анасы жетімді менің рухым жебейді. Ана ажалды таңдады. 9 ай 9 күннің межесі толғанда, толға қысқан ана дүниеге қош айтуға бекінген. Сәтін салып аман есен босанды, аман есен қол аяғын бауырына алды. Бірақ қатты арып қалжыраған еді. Сүйек-сүйегінің босаған жігі орнын тапқанша, балпанақтай ұлым белі үзіліп, білегі талып әрең көтеріп жүрді. Анасының омырауындағы сүтін қумағай ұл бір емгенде, бірақ сарқып таусатын. Арада күндер өтіп, торсық шеке ұлы тез ширап өсіп келе жатты. Қызылшақа боп ұйқыға үйітін жүргіктегі бос мойын бөпелерге ұқсамайды, ширақ. Қарашығы топтынық көзін ашып алған. Бұның кезінде балаларымыздың жылбысқыланған қабағы жабылып, көзінің орнында сызық қана көрінуші еді, мынаның жанары жайнап тұр ғой, құдай-ау деп қатындар таңдай қағатын. Қатар отыр қалып бала емізгенде, жас босанған кейбір әйел омырауындағы өз баласын ұмытып, бұның ұлына дейтін. Көңілі нілденіп кеудесіне түйін байлаған қыздар да осы ұлды көтеріп ойнатқанды, құмарлана құшып, сүйгенді ұнататын. Женеше сүйіп қосылғандардың баласы сүйкімді болады екен ғой. Сол рас па? Деуші еді олар. Сондай сөздер мен көздер ауыр тиді ме, бір күні ұлы көгеріп сазарып талды да қалды. Ауа жетпегенде танауы қосырылып, көзінің қарашығы жоғары тартып шалқалай берген. Мына бір жерім ауырат деп айтуға тілі жоқ сәбиінің дәрменсіз күйіне күйініп, дәрменсіз ана зар еңіред. Өледау өлтіріп аламау деген ой суман қағып, ес ақылынан айырды. 9 ай көтеріп толғатып тапқанда жеткені осы ма? Аз ғана мейірленіп, аз ғана күн аналық дәурен сүргенде көрмегі осы болғаны ма? Шарасыз ана жанын қоярға жер таппай есіктен төрге, төрден есікке жүгірді. Алақанын жайып Аллаға жалбарынды. Қыстығып, булығып, басын бесікке ұрып жылады. Сол кезде ғой, 14 құрсақ көтеріп, бәрін дін аман өсірген Әймен әженің кіріп келгені. Әймен әже табалдырықтан зекияттады. Осы күнгі қатындары бала таппайды. Отапса, жүргіктен босат баланы. Сосын қойынна сап ала келген жарты құты балды қолына ұстатып, мынаны тездетіп жылып деп бұйырған. Көгеріп талып демі үзілуге таяған сәбидің жүргегін жайып салған Әймен әже, пысымылла. Менің қолым емес, Бибатима пірімнің қолы деді де, сәбидің қара табанынан бастап көк желкесіне дейін сы балмен ұзақ қысқылады. Арқасын, кішкентай жауырының да балмен сылады. Кенет шекелігінен мөлдірген қос тамшы ыршып шыққан, сәби терең күрсініп барып, титтей танауынан дем атқан. Артынша ыңғайлап шат-шәлекелене жылаған. Кәдімгідей үлкендерше көзінен жас сорғалатып жылады. Әймен әже күлді, ашуын ай жаманның, ашуы қиын екен өзінің. Сосын сәбиіне төніп түскен бұны иығынан тартып тоқтатқан, бала көзігіпті. Көз балаға қара жел боп тиіпті. Бауырын көтеріп жүріп кеткенше аурушаң болуы мүмкін. Содан аман өтсе ары қарай алаңдама, ұлымды ұзақ өмір күтіп тұр. Иә, ол 4-5 жасына дейін жиі ауырды. Іші тоқтамай өтті. Үстіне көз жара қаптады. Бөрткен басты. Жүріп келе жатып бойын теңшей алмай жығылып қала беретін болды. Кеш түсет, тілі кешігіп шықты. Балпанақта еді, етінен тез арып сылынып қалды. Әлжуас, әлсіз бала үнемі қымтап кейіндіріп қоймасаң, құс қанатынан тоңып, мұрттай шатынды.
сондай көк жасық ұлды пәруана болып жүріп жеткізді ау әйтеуір. Ері ерте дүние салған. Жайсаң жан еді марқұм. Сылқылдаған сері жігіт еді. Әнді қалай айтатын, гармонды қалай тартатын. Дүниені думанға бөліп айналасына шуақ шашқан асыл жары таң алдында түсіне енген қызыр бейнесіндей жарқ етіп көрінді де, бірақ күнде ғайыпқа сіңіп, бақиғаттанды. Алпамсадай жігіт аяқ астынан дүние салғанда айнала жұрты аза тұтып ахура қайғырды. Ажалдың басқаны емес тапқасында ойнап күліп жүрген некелі жарын жетектеп кеткеніне сене алмаған жас әйел қатарынан бірнеше рет талып құлапты. Бір есін жиғанда суғаны сүймейтін адырақ көздің кеудесіне басын сүйіп жылап тұр екен. Анау бауыры езіліп қаза үстінде қан жұтқан адамға ұқсап еңкілдеп қояды. Қара ниет неме, күйеуіне қарадай өшігіп, сыртынан ғайбат сөз айтып, дұшпандық істеп жүретін сұмырайдың нақ өзі еді, сұңқылдай қалуын қарашы. Әйел сонда пенде баласының алдында төменшектемей, азаматтық арына дақ түсірмей өмір сүрген есіл ер үшін, ерінің соңынан ерген қарасы, қара тұяғы, ұл үшін еңіреп, езіле бермеуі керегін түсінген. Түсінгенде белін бекем буып, еңсесін тіктеген. Марқұм күйеуімен жағаласып алысып, ақыры дегеніне жеткен жауымен күресу үшін де қайратына мінген. Адамның ең аяулы сезімін аямай таптайтын. Достың достық ниетін, адалдың адал пиғылын қабыл көрмейтін үркеудімен енді нәзік әйел майданға шықпа. Солай болды да. Күйеуін жер қойнына тапсырған соң бірер күн өтпей жас, сұлу әйелдің екі алақаны күлдіреп, бір қабат терісі сылынып түсті. Тәйірай, бұрын күрек, айыр дегенді қолына ұстау бұлай тұрсын, қайсысының қайда жатқанын білді ме екен десеңші. Тамыздыққа ағаш қалай жарылатын еді, отын су қайдан келетін еді, қарасан келгір анау қара, сиыр мен тор биенің қыстық азығы, жем шөбі қораға қайтып жететін еді, соның бірімі ме екен болмаз. Шым жемнің де аз күнде түбі көрініп қалған. Осының бәрін еркек шіркін білдірмей тауып жүре береді екен ғой. Қаралы жесір қарап отырмады, қолына айыр алып, малдың ақырына шөп салды, қырау қатқан күріктің сабынан ұстап, қора тазалады. Кәрі қара ағашты балталап шауып, отын жарды. Құдықтан су тартты. Баласын арқасына таңып алып, қазандыққа көп қылып нан жапты. Нанын арқалап іргедегі шағын қалашықтың базарына тасыды. Кейін бір сауда дүкендегі әйелмен танысып, наны мен сүтін соған апарып беріп жүрді. Бірте-бірте қара шаруаға көндігіп, тапқан таянғанын саудалап күн көретін хал кежетті. Ұйтқан айраны тәтті ме, әлде қазанға жапқан наны, дәмді ме, жоқ бұның көрікті жүзі көз арбай ма, әйтеуір, базарға барса болды, алдынан жұрт үйіріліп шығатын. Көктемде малшыларға жәрдемдесіп төл алысты. Жазда атыс басында бел жазбай жүріп, қызылшаның түбін түптеп арам шөбін отады. Күзде қырман басынан табылды. Қыста сауыншылардың ауылында тұрып жүгірме сауыншының қызметін атқарды. Сөйтіп жыл 12 ай тыным таппады. Скепті, қажырлы, қайратты жұмысшы әйел атанды. Бірақ қажымады, талмады, ажарды таймады. Бәріне шыдады, шыңдалды. Тек әйел затының табиғи тілегі ғана кейде түн баласы тәнін шабақтап оттай қаритын. Адырақ көз бұл кезде бөлімше бригадирі боп атқа мінген. Кеңшардың өмірі бітпейтін жұмысына кенелген келіншекке өзінше қамқор, жанашыр адам. Жұбайлық өмірдің қызығынан ерте жұтаған жесірдің марқұм күйеуін аузы қисаймай, жан қимас досым еді, жолдас едік дейтін еді ол. Әредіп бұны өзімсініп қайыр қош, жомарт кісімсіп, жаныңды көп қинамасаңшы, қаласаң қасыма есепші қылып алайын. Таста құрып кеткір кетпен мен күрікті, нәзік белің солқылдап жанымда қағаз көтеріп жүрсең болды дейтін сөзіне дәмесімен әзілін араластырып. Үлгіде әйелдер қап-қап картопты машинаның қорабына көтеріп сала алмай әбден қалжырап, шаршап отырғанда тасыранбай бригадир атын тебінтіп жетіп келген. Сонадайдан шатынап қамшы үйіріп келеді. Бірақ көп әйелдің арасынан жесірді көзі шалған бригадир жүзін жылытып, «Ә, шаршап қалдыңдар ма, қане?» Бұл шаруаны мен ақтындыра салайын деп белуарына дейін, жалаңаштанып шешінді де жұмыса кірісті. Кәпірдің дене тұрқы келістақ екен. Жауырыны шақпақ-шақпақ, бұлшық еттері бұлт-бұлт ойнайды. Аузы буылған қаптарды машинаның қорабына лақтырған сайын жотасын, құж желкесін тер жауып, қоладай жылтырады. Ұрғашы атаулына еліктірер еркек иісі бұрқырап, жұмысты жапырып ақ істеген.
Ол сонда күнсінген омырауын басып, бригадирдің әбжіл қимылына сүйсіне көз тастап қалған еді. Кешке еркегі жоқ үйдің есігін шалқайта ашып, жалғыз өзі төрге озды. Жан қалтасына толтырып бор кәмпит салып алыпты. Кәмпиттерін дастарқан үстіне төгіп тастап, шалқып отырды. Өзі шалабудан. Адыраңдаған көзін тас төбесінде ойнатып ұзақ сөйледі. Шатып бұтып бірді айтып бірге кетті. Ұққаны, жесірдің күйеуіне қарыздар екен. Тірлікте азды кем өкпемен жүріпті, соңғылар бекілген. Қа, ешен жетпей екен. Қайран досым ана дүниеден қайтып оралса, аяғын құшып жылар едім, кешірім өтінер едім. Арамызға ала мысық жүгірткен жамандардың сөзіне еріп жауыққан екем. Мәнді білмей, дұшпан сыраппын. Кеш, бауырым, кеш деп жыламысырады ма, әйтеуір мұжып мұрындап, тыныштық ұйған үйдің берекесін қашырған. Содан кейін жаны жүдеп, үркі соқтап отырған әйелге жармасты. Жаным, күнім деді. Жалғыз ратпаймын, қиындыққа қалдырмаймын, ұлымды өз ұлымдай көріп өсіремін. Бір тілегімді орында, құшағыма ен, құйма жат деп қолқалады. Түсінемін ғой, әйелсің, еркек көрген әйелсің, ертең етегіңді біреуге бәрібір түресің, өйтіп өсекке қалғанша, өзіммен бол, керек десең анау керауыз қатынымды садаға етейін деп те көкіді. Сөз осыған жеткенде қорғансыз жесір, жетер. Деп саңқ етті. Иә, дауысы шаңқылдамай, шаптықпай, саңқ етіп шықты. Жетер, бригадир жолдас. Мен саған азғырынды бола алмаймын. Бұтының қамын күйттеп өмір сүретін бұралғым мен емеспін. Сен менің есіл ерімнің сынған тырнағына татымайсың. Ғазиз жарым дүниеден қайтқан күні менің тәнім өлген. Мен тәні өлген әйелмін. Жаратқан хақтан жалғыз ұлым үшін жанымды ғана аманатқа сұрап алғамын. Ал қазір дереу табаныңды жалтырат, әйтпесе жарып тастаймын. Жанарынан бет қаратпайтын жалын шашып, қолына жүзі жалаң пышақ ұстаған әйелді көріп, адыран көздің құты қашты. Ізінше қорыққанын жасырып, әрі әлгіндегі айтқанын түгел жуып шайған болып, өй, мынау қайтет, мынау қайтет. Мен қалжыңдадым, заманы бір, замандас, құрбы болған соң әзілдедім деп қара түнге жұтылып, қарасын батырған. Бірақ қайта айналып соғып, қара ниетін іске асырудың айласынан еш тыйылмады. Түн жарымында келіп терезесін қағады, жартылай жабайланған қаңғыбас мысықтардың мауыққандағы ашын не салып есігін тырналайды. Итше ұлиды. Табалдырғына тұз себет, күл шашады. Қақпаны сыртынан шегелеп, электі тоғын қиып тастайды. Бір күн ауланың қақ ортасына балтамен шабылған иттің басы ілінген қара киімді қарақшы тұрғызып кетіпті. Ауылдың естер адамдары, мынауың не сұмдық, жесір әйелдің зәресін ұшырып, жетім баланың жүрегін шайлықтырдың ғой, шошынып, ауырып қалса қайтесің. Дебет құлақ аспады. Құтырына түсті. Әйелді аямай қайдағы ауыр жұмысқа салды. Жұмыс деген күндерін кем жазып, еңбек ақыдан да қысты. Аласырған ақбасқын боранда, алыс қыстауда отырған малшыға, адам таппағандай әйелді баласымен көмекшілікке жіберді. Суық жаңбыр жауып, соңы қиыршық қарға айналатын күздің қара өзек күндерінде саржаздың бұтқылынан қамыс орғызды. Осындай азапты ауыр жұмыстың ақырында зады әлсіз әйелдің өзақ кеп аяғымды құшар деген үміті болған. Әсіресе тілегені тәкапар сұлудың азып, өңі қашып, сүйегі саудырап, жүдеп титықтап біткені болатын. Ол тілегі орындалмады. Жесір әйелдің балғын денесі шыңдалып толысып, бұрын жел тимеген апақ жүзі алқызылданып, ерекше бір ажар ашты. Әйелге жасаған қысастығынан есе таппаған байқұс, бригадир сонау бір жыла ай толған түні, жынсайдың аузында жатып алып арақ ішкен екен, ертеңінде орнынан еліріп, айқайлап тұрыпты. Содан оңалмады. Жынсайдан сақалды әйел көрдім деп ауыл ішін кезіп, сандырақтайды да жүреді. Адыран көз бригадир қара түнге жұтылып, қарасын батырған түні бұрымын тарқатып жіберіп, жаны жараланған жесір әйел жар төсегіне екпеттей құлаған күйі бордай езіліп, ботадай боздады дерсің. Жылаған сайын әлде бір қара тереңге шым бата түскендей ме, қалай? Буын-буыны босап, сол қара тереңнен құмығып бірдеңе іздейтіндей ме, қалай? Қырына аунап жатып кеудесіне алақандарын басқанда, іші солқылдап, кіндік тұсы ысып сала берді ме, қайтты. Көзіне маңшақтап үзілген жастың арасынан сопақ бас, адыран көздің бейнесі бұлдыр-бұлдыр елестеп өтті ме, не істеді? Ең азабы, ең азабы осы екен ғой.
деп ысып лаулаған омырауына тырнақтарын батырып, жесір әйел таңды көзбен атырған. Ертеңінде жалаңаш иығын көріп жатсынған ұлының жалт бұрылып кеткенін сезгенде, ана жүрегі елжіреп қайта оянды. «Жоқ, мен. Тәні өлген әйелмін. Жоқ, мен. Тәні өлген әйелмін». Әйел төсегінен шиыршық атып тұрды. Құдықтан су тартты. Сосын ауладағы қалқайма үйдің есік терезесін қараңғылап қойып, суығы сүйегінен өтетін құдықтың мұздай суына төбесінен төмен қарай құйынып, әбден жуынып, шайынды. Су көптен бері көкірегінде жанған алауды басып, кіндік тұсын қыздырып жатып алған шоқты сөндіргенін сезінді. Бойы жеңілдеп, табаны жерден қалықтап көтерілгендей болды. Сондай бір ғажап күйге енген әйел ұлы әжесінен қалған жайнамазды сандықтың түбінен алып, алдына кең етіп жайды, сәждеге бас қойды. «Тәнімді қара жерге тапсырдым. Жалғыз ұлым үшін жаныма сауға бере көр, Алла». «Ана». Ол ана еді. Ана бәрін жеңді. Жылдарды да, жылдардың жалында ойнаған жастықтың от жалынын да, жылдармен жылан бауырлап жеткен кәрілікті де жеңді. Ол енді мәуелі бақтың ортасындағы жапырақтары мәңгі жасыл қарт еменге ұқсайды. Ұлына дән риза. Еңбегін ақтады. Есімін ел біледі, көп құрметтейді. Атақ абыройы алатаудай асқақтаса да, анасының алдында сондай кішіп. Төсегіне көтеріп апарып жатқызады. Ертеңгісін көтеріп әкеп дастархан басына отырғызады. Алақанын жайып бата сұрайды. Көйлек көншегін күнде жаңалатады. Баладай әлпештеп ауладағы аспалы бесікте тербетеді. «Сен балалық парызыңды түгел өтедің, ұлым», дейді анасы. «Түгел өте алдым ба?» дейді ұлы. Содан соң әбден шөгіп шөкімдей боп қана отырған анасын құшқан кезде оның бойынан топырақ иісін сезетін. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.